Түркістан облысында әлеуметтік аз қамтылғандар үшін арзандатылған бағада сатылатын әлеуметтік нанның сапасы күрт нашарлай бастапты. Осылай деп әкімдіктің жеңілдетілген ұнын тұтынатын әрі арзан бөлкі нан пісіретін наубайхана басшысы дабыл қақты. Бірінші сұрыпты ұннан дайындалатын әлеуметтік нанды тұтынатын қараша халықты екінші сұрыпты ұнмен алдау адам төзгісіз ұят жағдай дейді нан пісіруші. Нанның бағасы өсіп, халық наразылық тудыра бастағанда, Түркістан облысы әкімдігі де тұрақтандыру қоры арқылы наубайханаларға арзандатылған ұн жеткізуге шешім қабылдаған. Тіпті меморандумға қол қойылып, бірінші сұрыпты ұннан жасалатын бөлкі нан бағасын өсірмеуге мәміле жасалған. Бәрі ойдағыдай келе жатқанда, ұн жеткізуші тараптың сапасыз ұнды бірінші сұрып орнына тарата бастағаны ашуымызды келтіреді дейді нан пісірушілер. Жүз қап екінші сұрыпты қап-қара ұнды көргенде Сәуле Арыстанбекованың күдігі көбейген. Бұл қорқынышты жағдай, нан кәдімгі қаранан. Мен осы таң қаламын. Неге біз бюджетке қатысты қаржы болса болды, тек ысырап етіп әйтеуір алып қалсақ, жеп қалсақ деген пиғылда боламыз үнемі. Ең сорақсы қара ұн құжат жүзінде бірінші сұрып, үшінші категория деп келген. Тек шу шығарғанда ғана ұнды қайта ауыстырып бере қойыпты. Ал аудан әкімдігі мәселеге жауапты тұрақтандыру қоры деп басын ала қашты. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасындағылар ұн таратушы мекеме бірінші сұрып ұн деп айтып жатыр деумен ғана шектелді. Егер жеке кәсіпкер Арыстанбекова Сәуле ұнның сапасына көңілі толмаса, лабораториядан тексеруіне болады. Сонымен қатар ұнның қабының сапасына, этикеткісіне, логотипіне қатысты айтылған ұсыныстар алдағы уақытта ескертілетін боламыз. Айтпақшы, ұн салынған қаптың жазбасында Қазақстанда яшалған деген жазбадан өзге сұрыпқа не сапаға қатысты белгі мүлде жоқ. Ал қарсылық білдірмегендер сол ұннан нан пісіріп жатыр деді. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.